тенге бағамының еркін айналымға жіберілу әсіресе Ресей мен шекаралас өңірлерге оң әсерін тигізіп отыр. Қостанай облысы Жітіқара ауданында шағын және орта бизнестің өндіріс көлемі жыл аяғына дейін 15% артады деген болжам бар. Аудан аумағында жүргізіліп жатқан индустриалды аймақ құрылысы да аяқталуға жақын. Ол жерден жергілікті кәсіпкерлермен бірге шетелдік компанияларда өндіріс орындарын ашуға ниетті. Жетіқаралық кәсіпкер Абай Қайыпжанов 2 жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша несие алып, бетон өнімдерін шығаратын өндіріс орнын ашқан болатын. Бастапқыда Ресейдің арзан тауарларына төтеп беру қиынға соққандығын айтады. Енді өндірісті кеңейте түсуді мақсат етіп отыр. Биыл Ресей нарығына шығуды жоспарлап отырмыз. Көрші аймақтағы тұтынушылардан ұсыныстар түсуде. Қазір біз өз өнімдеріміз жайлы ақпарат, жадынамалар дайындап жатырмыз. Тенге бағамының еркін айналымға жіберілуімен бәсекелестік әлеуетіміз артты дейді жергілікті кәсіпкерлер. Қазір Жетіқарадағы ет сүт өнімдерін шығаратын кәсіпорындар қалыпты жұмыс істеп тұр. Осы жылдың 7 айы ішінде ауданда тауар өндірісі 600 миллион теңгеге, немесе 10,15%-ға төмендеді. Соңғайда кәсіпкерлік қайта күш алып, былтырғы деңгейге көтерілді. Жыл аяғына дейін шағын және орта бизнес 15% өсім береді деген ойдамыз. Жетіқарада жаңадан салынып жатқан индустриалды аймақтың да болашағы зор. Бұл жерден көрші елдің нарығына шығу тиімді. Сондықтан экспорттық өнім өндіргісі келетін кәсіпкерлер индустриалды аймақтан орын алуға асық. Олардың арасында шетелдіктер де бар. Бүгінгі таңда 6 жобаның 3-і қолдау тауып, аймақтық үйлестіру кеңесінің қарауына жіберілген. Абылай Мауданов, Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.